Ұлы Отан соғысы 1941-1945 жылдар арасында болды. Бұл екінші дүниежүзілік соғыс болып саналады. Ұлы жеңіске биыл 76 жыл толып отыр. Жеңіс күні бұл сан мыңдаған ұрпақ үшін ортақ мереке. Бұл мереке бейбітшілік пен қайырымдылықтың мәңгі жасампаздығы, отанын қорғаған жауынгер солдаттар мен офицерлердің айбыны, тылдағы жеңісті жақындатқан жұмысшылардың ерен еңбегі. Біздің аталарымыз бен әкелеріміздің батырлықтары мен жанқиярлықтары, олардың өз отанына деген шексіз сүйіспеншіліктері Қазақстанның бүгінгі жауынгерлері үшін мақтан тұтарлық үлгі. Жеңіс күні абыройымыз бен даңқымыздың мерекесі. Ұлы Отан соғысы бұл сол кездегі халықтың ержүректігі мен төзімділіктерін паш ететін, тарихта мәңгі қалатын күн. Біз ардагер аталарымыз бен әжелеріміздің ерен еңбегін бағалаймыз. Дүние жүзінде бейбіт өмір ғана орын алсын деп тілейміз. Жеңіс дейміз, жалауымыз желбіреп, көктем күні нұрын төксе елжіреп, тап осындай бейбіт күнге жеткізген әкелер мен ағалар ғой ержүрек. Қорғап қалған қаласы мен даласын, білеміз бе бабалардың бағасын, қан майданда бала аңсап анасын, келеді деп ана күтті баласын. Жауынгерлер отан үшін ерледі, жауларына сүйем жерін бермеді, жанын қиған туған жерім елім деп, амал қанша көпшілігі келмеді. Әже, бұл біздің атамыз ба, соғысқа қатысқан ба? Қатысқан балам. Балам бұл кісі 41 жылы ұрысқа барған, соғысқа. Жастайынан соғысқа қатысып, бірден жаңағы Украина менен Белорусияға аттанған. Жастайынан аттанып, ат әскерінде болған, разведчик болған. Барлай жаңағы адамдар нелерді алып келетіндей барлаушы болған уақытында жаңағы. Сөйтіп ұрыс басталып, ұрыста болған жастайынан. Қиыншылық көрген көп, азап көрген. 9 мамыр жеңіс күні өмірді сүйер адамзаттың есінен мәңгі кете ме? Бірақ бұл жеңіс оңайлықпен келген жоқ. Туын жықпай қолдағы опат болды ел үшін, кеудесімен қорғады азаттықтың жемісін. Жеңіс күнін қарсы алайық бәріміз, жеңіс күнін тойлайық жас кәріміз. Осындай бір бейбіт өмір сыйлаған ардагерлер ағаларға мың алғыс. Азаттықта аңсаған еркен елміз, дос пейлі ұлттарға жаны төрміз, ұшқан құстың қанаты талатуған, көк аспанымыз көксілеген алтын төрміз. Мәншүк Мәметова 1922 жылы дүниеге келді. Оның шын аты Мәнсия, ол Орал облысы Орда ауданында туылған, ал 1943 жылдың 16 қазанда қайтыс болды. 1944 жылдың 1 наурызында ержүрек қызға Кеңес одағының батыры атағы берілді. 1944 жылы Алматы қаласындағы медицина институтында оқып жүрген еді. Ол өз еркімен сұранып қазақ ұлттық 100 бригадасы құрамында майданға аттанды. Мәншүк Мәметова Неве қаласын қорғау үшін ақырғы оғы қалғанша жауды қырып, ерлікпен қаза тапты. Қасындағы жолдастардан айырылған Мәншүк 3 пулеметті қатарына қойып жауды 3 сағат бойы жалғыз бөгеп тұрған қаһарман қызға Кеңес одағының батыры атағы берілді. Бар даланың даңқысын балауса гүл балған қыз, жанын қиып халқы үшін жанып түскен ақ жұлдыз. Тыныш тұғым топ-тұнық мөлдір есі, елім деп ет жүрегін елжіресі. Жеңіс күні баршаға құтты болсын, көк байрақ көк аспанда желбіресін. Тарихы бар әр тауымның әр тасында, қайтпас еліктің нарқосында, әлемде біз бақытты елге айналдық, бақадыр бабалардың арқасында. Оқ борады күні түн, жатты жерді от қарып, алға қарай ұмтылды, батыр қазақ оқталып. Жеңіс дейміз жалауымыз желбіреп, көктем күні нұрын төксе елжіреп, тап осындай бейбіт күнге жеткізген әкелер мен ағалар ой ержүрек.
Құтты болсын жеңіс күні ағайын, көптен күткен ұлы күнде жар салайын. Ата-бабам намыс білмей айқасқан, ата-бабам қан берісіп шайқасқан. Барша халық жеңіс күнін тойлайды, жас сәбилер думандатып ойнайды. Ардагерлер көздеріне жас алып, ұрпағының амандығын ойлайды. Жеңіс деген жақсылықтың сыңары, жігер менің құштарлықтың құралы, күрескердің арманы мен ұраны, қуаныш пен мерекенің бұлағы. Ұлтым болмай ұлтымнан ұсақталмаға ұмтылдым, қолы болмаған құлқымнан, пейілі қымбат жұртымнан, мен қазақтың ұлымын. Шуағын төкен ғаламның шұғыласынан жадалдым, миллиондарға сатылмас мейірі қымбат анамның, мен қазақтың ұлымын. Елім деп туған ер қымбат, атадан қалған жер қымбат, әлемнің қисам барлығын бәрібір туған жер қымбат. Елім деп туған ер қымбат, атадан қалған жер қымбат, әлемнің қисам барлығын бәрібір туған жер қымбат, мен қазақтың ұлымын, мен қазақтың ұлымын. Жұлдызын жисаң ғаламның, жұпары қымбат таламның, найза буып өзім кетейін, намысын үшін бабамның, мен қазақтың ұлымын. Құндылығымен нәрімен, ауылым қымбат жаныммен, байлығы тұрса басқалар, бауыры қымбат бірінен, мен қазақтың ұлымын. Елім деп туған ер қымбат, атадан қалған жер қымбат, әлемнің қисам барлығын бәрібір туған жер қымбат. Елім деп туған ер қымбат, атадан қалған жер қымбат, әлемнің қисам барлығын бәрібір туған жер қымбат, мен қазақтың ұлымын, мен қазақтың